Сәлем! Бүгін біз биохимиялық қан анализін талдайтын боламыз. Биохимиялық қан анализі организмде болып жатқан барлық биохимиялық процестерге жауап береді. Біздің организмімізде күнде әр секунд сайын әртүрлі биохимиялық процестер жүреді. Биохимиялық анализде өте көп ақпараттарды алуға болады, өйткені ондағы көрсетілетін, яғни бүйректің, бауырдың, организмнің жұмысына баға беретін элементтер бар. Биохимиялық қан анализіне тоқталып өтеміз. Онда бірінші глюкоза. Глюкозаның қалыпты жағдайда 3,8 5,6 миллимоль литр, азайып кетуі гипогликемия, жоғарылауы гипергликемия. Барлық жағдайда егер де аз болатын болса гипо, ал көп болатын болса гипер қойылады. Гипогликемия болатын жағдайлар ұйқы безінің аурулары кезінде, яғни гиперплазиясы кезінде, ұйқы безінің аденомасы кезінде, карциномасы кезінде, эндокринді жүйенің аурулары кезінде кездеседі, бауыр аурулар кезінде, гепатит цирроз кезінде және тағам қабылдаудың бұзылуы кезінде гипогликемия кездеседі. Ал гипергликемия болса біз қантты диабетке, яғни сахарный диабетке күдіктенеміз. Физиологиялық жағдайда болуы мүмкін, ауыр жүктемелердің әсерінен және де стресстің әсерінен де гипергликемия болуы мүмкін. Эндокринді жүйенің патологиясы болады. Панкреатит кезінде, яғни жедел созылмалы панкреатит кезінде глюкокортикостероидты препараттарды қабылдаған кезде гипергликемия кездеседі. Келесі бұл ең үлкен ауқымда бауыр фракциялары. Бауыр фракцияларында біз жалпы билирубинді қараймыз. Билирубин туралы келесі жалпы түсінік жиде болады. Билирубин қалыпты жағдайда 3,4, 7,1 микромоль литрді құрайды. Онда тікелей және тікелей емес билирубинге қараймыз. Тікелей билирубин 1,7,9 микромольді литр. Ал тікелей емес уытты билирубин 1 және 19 микромольный литр. Айлты бауырдың жұмысына баға беретін негізгі ферменттердің бірі. Қалыпты жағдайда 30-37 единица, бірлік. АСТ 34-45 единица. Ол сонымен қатар инфаркт миокарды кезінде де жоғарылайды. Келесі гамма-глутамин. Қалыпты жағдайда 38-55 микромоль литрді құрайды. Ол жоғарылайтын кездері ішкі органдардың және бауырдың қабынуы кезінде жоғарылайды. Сонымен қатар ұзақ уақыт арақ ішкен адамдарда жоғарылы деңгейде көрсетеді. Келесі бізде ол сілтілі фосфатаза. Қалыпты жағдайда 30-120 единица. Сілтілі фосфатаза барлық органдардың жұмысына баға береді. Қандай жағдайда жоғарылайды? Жүктілік кезінде, ісік кезінде, яғни рак кезінде, бұлшықет аурулары кезінде, қабынуда, гипертиреоз кезінде жоғарылайды. Төмендеуі анемия кезінде төмендейді. Холестерин қалыпты жағдайда 3,2-5 миллимоль литр, тығыздығы төмен липопротеидтер, тығыздығы жоғары липопротеидтер, тығыздығы өте төмен липопротеид, тығыздығы өте жоғары липопротеидтер, 3 глицеридтер, триглицеридтер адам ағзасында кездеседі. Мұндағы ең маңыздылары осы тығыздығы төмен липопротеидтер. Оларды біз жаман липопротеидтер деп айтамыз, өйткені олар бауырдан тінге шығып, яғни тінде жоғары шығады, соның әсерінен артеросклерозның пайда болуына алып келеді. Яғни қан тамырының ішінде артеросклерозы бляшкалардың пайда болуына әсер етеді. Ал тығыздығы жоғары липопротеидтер жақсы, олар тіннен бауырға тасымалдайды. 3 глицеридтер болатын болса, адам организмі энергия береді. Белок, нәруыз, немесе ақуыз, организмде өте көп қызмет атқаратын биохимиялық элемент болып табылады. Онда қалыпты жағдайда 60-80 грамм на литр, азаюы гипопротеинемия, жоғарылауы гиперпротеинемия. Гипопротеинемия болатын жағдайлары алиментарлық фактор, яғни тамақпен бірге белоктың аз түсуі. Панкреатит, бауыр ауруы кезінде, қан кету, бүйрек аурулары кезінде, жүрек жеткіліксіздік кезінде гипопротеинемия болады. Бүйрек аурулары кезінде белок зәрмен бірге сыртқы ортаға көп шығып кетеді. Соның әсерінен давление да жоғарылауы мүмкін. Кейін гиперпротеинемия
дегидратация кезінде, инфекция кезінде, аутоиммунды аурулар кезінде гиперпротеинемия кездеседі. Бүйректің фракциялары, яғни бүйректің жұмысына баға беретін элементтер десек болады, анықтамалар. Бұл креатинин. Креатинин өзі креатиннің ыдырауынан пайда болған соңғы өнім. Ол қалыпты жағдайда 62-120 микромоль литрді құрайды. Креатинин бізге скорость клубочки фильтрацияны есептеген кезде керек болады. Скорость клубочки фильтрацияны арнайы калькулятор арқылы есептей аламыз. Бұл бүйректің жұмысына баға береді, яғни нефрондарының қалай жұмыс жасап жатқандығына. Креатинин жоғарылауы бүйрек жеткіліксіздік кезінде, краш синдромы, яғни адам ұзақ уақыт, синдром длительного давления, немесе ұзақ уақыт ауыр қандай да бір жер сілкінісі кезінде үйінділердің астында, үйдің астына басылып қалған ауыр заттың басылып қалуынан пайда болады. Және де етті көп жеген әсерінен де креатинин жоғарылайды. Төмендеуі алиментарлық фактор, яғни диетаның әсерінен, жүктілік кезінде, миодистрофияның әсерінен креатинин төмендейді. Несеп қышқылы. Қалыпты жағдайда 150-420 микромоль литр. Жоғарылауы гиперурикемия, төмендеуі гипоурикемия. Гиперурикемия подагра кезінде, лейкоз, токсикоз, ашығу кезінде, арақ ішу кезінде кездеседі. Ал гипоурикемия Фанконы синдромы, гликокортикостероидтерді қабылдаған кезінде төмендейді. Мочевина аммиак немесе бұл да қалдық өнім болып табылады. Қалыпты жағдайда 2,8-7,2 миллимоль на литрді құрайды. Жоғарылауы азотомия деп аталады. Бүйрек аурулар кезінде жоғарылайды, кахексия кезінде, лейкоз кезінде, және диета кезінде, белогі көп тағамдарды қабылдаған кезде мочевина жоғарылайды. Ал төмендеуі бүйрек бауыр жеткіліксіздік кезінде, жүктілік кезінде, фосфор немесе мышьякпен уланған кезінде төмендейді. Келесі с-реактивті белок. Бұл қабынуға жауап беретін белок болып табылады, яғни қабыну кезінде жоғарылайды. Жедел қабынуды көрсетеді. Иммунитеттің активтейтін белок болып табылады. Қалыпты жағдайда с-реактивті белок қалыпты жағдайда 0 және 5 миллиграмм на литрді құрайды. Сарысулық темір, сывороточная железа, ол қалыпты жағдайда 8 және 30 микромоль на литр. Яғни сарысулық темірдің азаюы гипоферемия, жоғарылауы гиперферемия. Гипоферемия бауыр жеткіліксіздік кезінде, гипоперифемия. Бауыр жеткіліксіздік кезінде, темір тапшылық анемияда, аутоиммунды аурулар кезінде алиментарлық факторлардың әсерінен пайда болады. Гиперферемия темірдің пайдаланылмаған кезде гемолитикалық, апластикалық, B12, B6 тапшылық анемия кезінде және дәрілік препараттарды қабылдаған кезде кездеседі. Келесі электролиттер. Электролиттер бізде екіге бөлінеді: жасуша ішілік және жасуша сыртылық. Жасуша ішілік электролиттерге калий, магний жатады. Жасуша ішілік электролиттер нерв импульсы өтуі үшін қажет. Калий қалыпты жағдайда 3,5, 5,5 микромоль литрді құрайды. Бүйрек аурулары кезінде төмендеп кетеді. Және де калий төмендеп кететін болса, адамда судороги болуы мүмкін, тырысу болуы мүмкін, және жүрек тоқтауына дейін алып келуі мүмкін. Көбінесе электролиттерді реанимациялық науқастарға тексеріледі. Реанимациялық науқастарға тексеру жасайды. Кейін жасуша сыртылық кальций, натрий және хлорды біз қараймыз. Жалпы биохимиялық анализдерге қысқаша анықтама осы. Назарларыңызға рахмет.